адам өзі тән мен жаннан тұрады. Қалай адам тәннің азығын берсе, жастар сол сияқты руханияттың азығын іздейді. Сөйтсе қазіргі таңда ең тиімді құрал ол қолымыздағы телефон. Жастарымыз қысқа ғана ойлау жүйесіне қалыптаспаған мына TikTok-тағы 20 секундтық, 30 секундтық видеоларды көреді. Мұхтар Әуезов айтады, ел болам десең, бесігің түзе, бесігің түзе алмаған елдің болашағы жоқ дейді. Яғни бесіктегі шырылдап жатқан балаға қисса, әлдеден эпосқа дейінгі ертегілер, ата-бабаларымыздың тарихын, аңыз әпсаналарды білмеген бала, ол өзінің тарихынан, бейсанасына жазылмағандықтан кез келген шатағын кетіп қалуы мүмкін. Мысалы, Адыраспан жайлы неше түрлі қауесет бар. Бірақ ол Адыраспанның шығу себебін біздің ата-бабаларымыз қисса әңгімелермен жеткізген. Оның нандай шумақтары қалып кеткен, ассалаумалейкум Адыраспан, атыңды қойған екен Хазірет Осман, пайғамбар дұғасынан нәр алған соң, мен саған келіптім алыс жолдан деп. Яғни бұл жерде Адыраспанның айту себебі бұл қазақ даласындағы өсіп атқан, қазақ даласының кереметтігін, қазақ даласындағы әрбір шөп пен тамырдың қасиеттілігін айтып отырды. Ал енді бізде қазіргі таңда деструктивті діни ағымдар нені айтады? Құранда бар ма? Хадисте бар ма? Аятта жазылмаған ғой. Жоқ болса оның керегі не деп біздегі сакральды, яғни қасиетті деген ғұрыптарымыздың барлығы не батыр? Қасиетсіз болып жатыр. Сауд Арабиясы, Египет, Индия деп атамыз. Сол жердегі ресми емес діни оқу орындарын оқып, буквалист болып келді. Буквалист болып келген сыртқы елдердің мәдениетін, дәстүрін кеп тықты да, біз өзіміздің құндылықтарын айырылдық. Ал өз құндылығынан айырылған адамды кез келген бағытқа бұруға болады. Экстремизм қаяқтан шығады? Экстремизм өзінің отанын, өзінің тарихын білмегеннен кейін шығады. Халқын сүймегендіктен, жерін сүймегендіктен қиянатқа да қия салады. Ал бірақ біздің ата-бабаларымыз осы жас ұрпақты тәрбиелеп, бесікте жатып, ертегін айтып, туған жерін айту себебі ол ертең сонда жат болмасын деп, өзінің топырағын жусанына шейін жақсы көрсін деп, бүкіл аңыз, әфсана, қиссаларды дінмен ұштастырып жеткізіп отқан ғой.